Алматыда тағы бір тау шаңғы шипажайының құрылысы басталады. Бүгін қалалық туризм басқармасының мамандары, саясаттанушылар мен экологтар және бұқаралық ақпарат құралдары өкілдеріне көк жайлау тау шаңғы курортының жобасын таныстырды. Бағдарламаға сәйкес мұнда үлкен коттедждер бой көтеріп, ойын сауық ойындары мен әлемде теңдесі жоқ таулы жолдар салынады. Осы арқылы курорт жылына 1 миллион турист тарталады. Құрылысы 2014 жылы басталатын жоба сарапшылардың айтуынша отандық туризмді жаңа сатыға көтереді. Ал экологтар бұл пікірге қарсы. Қандай қажет жоқ. Шетелде сондай не бар, стандарттары бар. Қандай болу керек? Вот біз зерттедік, мен со жұмыс тобындамын. Біріншіден қар жетіспейді. Ол үшін мына істеп тұру үшін трассалары қар жасайды искусственный. Оны жасау үшін су жоқ, энергия керек. Екіншіден ол 30-40% қымбаттатады осыны. Өздеріңіз білесіздер ғой, мына Шымбұлақ бар ғой, 50 жыл болды. Адамдар сол жаққа барып демалып жүр, қар жетіп жатыр. Былтыр қар ноябрьден бастап апрельге дейін жатты. А любой курортта, бәр курорттар қаржысайтын машиналарды қояды. Ол курорт ондай машинасыз болмайды. Ол жайсыз.